Өскеменнің келбеті жаңарды. Көне ғимараттардың қасбеті қайта сырланып жатыр. Көше бойындағы көпқабатты тұрғын үйлердің қабырғасына тұтастай әдемі суреттер салынып, қаланың көркіне көрік қосты. Ертістің бойындағы ескі шаһарда абаттандыру барысы жайында тілшіміз Эльмира Ахметова баяндайды. Бұрын Өскеменнің ішінде мұра салынған үй кездеспейтін, қазір әр ауданның сәнін кіргізіп тұр. Әткеншек тепкен қыз қазақтың бойжеткені, ұлт көсемдері мен батырлар қарасан көз тоятын осы туындылардың авторы Ержан Танай. Биікте тұрып қылқаламмен сурет салып жүргеніне 10 жылға жуықтапты. Шыны керек, бұл қатты биік емес. Шебер 10-11 қабатты үй сыртынан мұрал салып машықтанған. Мәселен, мына көк байраққа қараған қызды бейнелеу үшін 3 күн кеткен, 20 литрден аса бояу жұмсапты. Бастысы, күн райы ашық болса болғаны, қалғаны кәсібиліктің еншісінде, дейді ол. Профессионалдық түрде, яғни көре білу. Салып жатқан кезде, мысалға, кішкентай кенеттің бетінде бүкіл жұмысты жақыннан көруге болады, не істеп жатқанды. Ал бұл жұмысты көру үшін біз кәдімгідей жерге түсіп 20-30 метр арақашыққа кетіп, бірақ көре аламыз, не істеп жатырмыз өзі. Қай жері қисық деген сияқты. Оның арасында кейбір адамдар үлгеріп қалатады суретке түсіріп. Қисық болған кезде мысалы. Ұлттық рух туған жер тақырыбына арналған мұралдар әлі де салынады. Бұдан бөлек шаһарда осыдан 50-60 жыл бұрын бой көтерген баспаналардың қасбеті біркелкі түске сырланып жатыр. Біреуін бояп қалыпқа келтіруге шамамен 15 миллион теңге кетеді. Биыл 40 үйдің өңі жаңартылады. Мәселен, көне ғимараттар көп шоғырланған Қазақстан көшесі қазір өзгеше түскеніп шыға келді. Неге Қазақстан көшесін алып отырмыз? Өйткені Қазақстанның көшесінде бұл ең бірінші жәнегі базар орналасқан. Пушкина кітапханасы орналасқан, жәнегі көліктердің де көп жүретін жері көше, адамдардың жаяу жүргіншілердің де ең көп жүретін көше, сол себепті осы көшені таңдап алып отырмыз жәнегі. Үлбінің жағасында енді адам танымастай өзгереді. Талай жыл арамшөп басып жатқан аумаққа тротуар салынып, әдемі саябақ болады. Марина Ефименко бұл жолмен жиі өтеді. Қарасу жатқан жердің жайнаған баққа айналуын асыға күтіп жүр. Раньше здесь было все заросшее. Бұрын жағалауға жақындап бару қиын еді. Қазір мінекей тасты сөйліп сәні кіріп келеді. Ылғи байқап жүрмін, осындай демалыс орындары көп болса, бізге де қала қонақтарына да жақсы ғой. Күзге дейін 16 аула және 10 балалар алаңы да салынады. Бұл үшін қала бюджетінен 400 миллион теңге бөлінді. Ең бастысы атқарылатын шаруаның барлығы тұрғындар бақылауында. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Өскемен, 24 кезет.